Қазақстандықтар биыл 3 айда интернет алаяқтардың кесірінен 6 миллиардтан астам теңгесінен айырылған. Ұлттық банк қаржылық алаяқтықпен күресу үшін қандай айла ойлап тапты? 22 шілдеден бастап қандай қаржы аударымдары бұғатталады? Сәлден соң Ұлттық банк өкілінен сұраймыз. Қазір менің ойымша Қазақстанда алаяқтар хабарласпаған тұрғындар жоқ. Бәрімізге хабарласып шықты, телефон соқты, жазды деген секілді. Айла тәсіліне көнгендер бар, көнбегендер бар. Соңғы бір мәліметті айта өтейік. Биыл 3 айда айлакерлердің кесірінен қазақстандықтар 6 миллиардтан астам теңгесінен айырылған екен. Шығынның тек 1 миллиардқа жуығына қайтарылыпты. Алаяқтардың құрбандары жас талғамайды, айтып отырмын, барлығына хабарласады, бірақ көбіне түсіп қалатындар айласына егде жастағы біздің тұрғындарымыз, біздің аталарымыз, әжелеріміз, ағаларымыз, апаларымыз. Себебі олар тез сеніп қалады. Бұдан бөлек оқыған көзі ашық адамдар да интернет алаяқтықтың құрбаны болады. Жақында ғана менің бір қарындасым хабарласып тұр, мен маған келген смс хабарламаны мен айтып жіберіппін ішіндегі құпия сөзді дейді. Сол секілді. Себебі адам әртүрлі жағдай жасап тұр мүмкін, кішкентай балалармен мысалы әйелдер ми ашып отыр мүмкін. Сол кезде хабарласқан кезде телефонды алып айта салады. Иә, ондай жағдайлар болып тұрады. Қазір алаяқтықтың ең көп тараған түрі полицияда немесе банктен қоңырау шалу екен. Және соңғы кезде қазіргі таңда түрлі ұялы байланыс операторларына хабарласады. Сіздің нөміріңіздің уақыты бітіп жатыр, созу үшін маған мына бір құпия сөзді айтыңыз деген секілді. Сондықтан да абай болыңыздар дегіміз келеді. Қаскөйлер енді өздерін тәртіп сақшысы, банк қызметкері, ұялы телефон операторы, ұялы байланыс операторы ретінде таныстырып, жәбірленушіні қорқытады, үркітеді, әртүрлі айла тәсілді жасайды. Тіпті бейне бақылау арқылы шығатын болған, бейне қоңырау арқылы. Осы орайда Ұлттық банк қаржылық алаяқтықпен күресу үшін алаяқтыққа қарсы орталық құрылғанын хабарлайды. Антифрод орталығы қазақстандықтардың қаражатын біріншіден қорғауға, екіншіден қандай да бір алаяқтық белгілері көрінсе, дер кезінде әрекет етуге және күдікті аударымдарды бұғаттауға дейін барады екен. Толығырақ Қазақстан Республикасының Ұлттық банкінің баспасөз хатшысы Асан Ахметжанны білсек. Асан мырза, дәл қазір бізбен байланыста. Қайырлы түн. Асан мырза, қайырлы түн. Тікелей эфирдесіз. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Асан мырза, енді жаңа біраз дүниені айтып өттік. Алаяқтықтардың айла тәсілдері туралы. Енді осыған орай антифрод орталығы құрылады деп жатсыздар. Биыл 22 шілдеден бастап күмәнді ақша аударымдары бұғатталады екен. Осы турасында, жоба турасында жалпы айтып өтсеңіз алдымен. Бұл антифрод орталығы құрылады деген хабарламамыз негізі антифрод орталығы қазір сынама тәртібінде жұмыс істеп жатыр. Былтырғы жылдың қараша айынан бері. Енді барлық оның бұл былайша айтқанда орталық емес, бұл технологиялық платформа. Бұл технологиялық платформа еліміздегі қаржылық ұйымдарды, құқық қорғау органдарын және мынау ұялы байланыс операторларының барлығын басын қосатын бір технологиялық платформа болып табылады. Осы платформа негізінде тиісті таңбалаған қаржы аударымдарын бақылап отырады, көріп отырады. Егер бір күдік болса, ол операцияны бұғаттауға дейін мүмкіндігі бар. Және күдік туғызатын болса, бірден жаңа құқық қорғау органдарына хабарлама жіберіледі. Бірден құқық қорғау органдары тиісті шара қолданады. Және қажет болған жағдайда жаңағы қаражат иесінің шоты уақытша бұғатталып, жаңағы сол қаржы иесінің толық келісімі берілмейінше, ол ақша ешқайда жіберілмейтін болады. Жұмыс істеу принципі примерно осындай болады. Негізінен бұл антифрод орталығы былтырғы жылды қараша айында сынақ тәртібінде іске қосылды. Оған еліміздегі бірсыпыра қаржы ұйымдары қосылды.
ұялы байланыс операторлары қосылды, қорғау органдары қосылды. Қазір енді тиісті заңнамалық негізі қаланып, биылғы жылдың 22-ші шілдесінен бастап толық өнеркәсіптік енгізіледі деп жоспарлап отырмыз. Аса Мырза, қараңызшы, енді бұл жерде өзіңіздің айтуыңыз бойынша бұл үлкен платформа бірінші кезекте. Бүкіл қаржылық ұйымдар, ұялы байланыс операторлары қосылады. Яғни бұл платформа біздің бүкіл қаржылық операцияларымызды көріп отырады. Күмәнділерін бұғаттап отырады. Бұл тағы бір қауіп туғызбай ма? Бұл платформа арқылы азаматтардың жеке ақпарат тарап кетуі мүмкін емес пе? Жоқ, бұл платформада азаматтардың жеке деректері көрсетілмей, тек қана қаржы аударымдары ғана бақыланып отырады. Адамдардың емес, мысалы, қаржы ұйымдарының арасындағы, есеп шоттардың арасындағы қаржы айналымы бақыланып отырады. Түсінікті. Енді пилоттық жоба ретінде іске асты дедіңіз ғой. Бұғатталған операциялары бар ма? Бұғатталған операциялар бар жоғын қазір айта алмаймыз. Себебі бұл платформаның кейбір қимылдарын құпия сақтауға тура келеді. Себебі алаяқтар оны білмеу керек. Нақты қалай жұмыс істейтінін, өйткені ертең айналып өтетін жолдар, амалдарын табуы мүмкін. Сондықтан кейбір амалдары, әрине, қимылдары құпия сақталатын болады. Иә, ол да дұрыс әрине. Дегенмен енді күмәнді операциялар бұғатталуы мүмкін, енді көз жеткізгенше. Ал бұл жерде көз жеткізу үшін платформадан бөлек мамандар іске қосыла ма? Әрине, банк мамандары, банк қызметкерлері, егер платформа оларға, ол платформа қалай жұмыс істейді? Айтып тұрмын ғой, егер ол транзакцияны күдікті деп танылса, ол жаңағы банкке қорғау органдарына белгі береді. Міне-міне осындай транзакция бар, осындай транзакцияның күдікті қозғап отыр деген сияқты. Банк қызметкерлері оны қарап, тексеріп, шара қабылдайды. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері де оны көріп, шешім қабылдауға қауқарлы. Мысалы, есеп шот иесіне хабарласуы мүмкін, сұрауы мүмкін, бұл сіз бе осындай шараны ақшаны аударып жатқан, растайсыз ба жоқ па деген сияқты. Сондықтан есеп шот иесінің келісімін алғаннан кейін барып, толық анықтағаннан кейін барып, ол бұғат алынып тасталуы мүмкін. Аса Мырза, енді 22-ші шілдеден бастап іске қосылса, яғни пилотты жоба сәтті өтті деуге болады, иә? Түсінікті. Рахмет, байланысқа шыққаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Енді мен ойымша, бұл үлкен платформа оң өзгерістер алып келуі тиіс. Және бізге мұндай платформа қажет. Қымбатты көрермен, жазда шөлді қандырар, қыста бойды жылдар, тарихты еске алдырар Алаш кофе сусына. Алаш кофе қорапшасындағы QR код арқылы өтсеңіз, Қазақстан телерадио корпорациясының бүкіл тарихи сериалдар топтамасына өте аласыздар.